Senin anağın kayda barıp geldi ken. 49-cı bölüm. Seniki dürüst emes äke. Ләми түнде үйге кеш келді. Жаңа келісім шарттарды қарап шығу үшін таң атпай шығып кетті. Байқаймын күйеуіңді жаныңды салып қорғайды екенсің. Не деген махаббат? Қойшы әке, бекерге ырым-жырым болмай қояйықшы. Ақыры екеуің өзара сырласасыңдар ғой. Мені жек көрсе мейлі, бірақ әйелім мен қызын құсаға батырмасын. Осыны оған айтып бар. Кімді айтсаң сол келеді деген. Әлде иттен қорқсаң, таяғыңды дайында десем бе екен. Берихан хабарласып жатыр екен. Берихан, хабарласқаныңа қуанып қалдым. Мен ары ойлап, бер ойлап, сенің айтқаның жөн деп таптым. Сен айтқан әлгі Шырын ханмен танысқаның дұрыс болатын шығар. Сен мен туралы оған айтып көресің бе? Бедия, өтінем. Әрине, сөйлескен соң саған хабарласармын. Ерканың бетінен сүйіп қой. Тамаша. Ай, жарайсың, қызым. Жарайсың. Берихан қырсықты жөнге келтірдің. Қой, бәрекелді. Сенің қолыңнан келмейтін шаруа жоқ. Міне, нағыз әкесінің қызы. Бұл шаруа оңынан келді ау, а? Бүгін әкең екеуміз үйленген күніміздің құрметіне тамаққа барып қайтамыз. Соған қазірден бастап дайындалып жатқаным ғой. Апатым ұшып қонып кеттің ғой, абай болшы. Қайсысын кигенім жөн? Барынша әдемі көрініп әкеңнің басын шыр көбелек айналдыруым керек қой. Ха, айтпақшы, оның сыйлық қалған гауһарлары да көйлегіммен үйлесуі керек. Меніңше мына күлгін түс көйлегіңді ки. Сол өзіңе жақсы жарасады. Тамаша. Мен енді шығайын. Әлі шаштаразға да кіріп шығуым керек дегендей. Келгеніңізді аңғармай қалыппын. Сәлеметсіз бе? Ынты-шынтыңызбен шаруаға кірісіп кеткеніңізді көріп, бөгет жасағым келмеді. Кешігіп қалмаған болармын? Жоқ, қайта мен ертерек кеп қойыппын. Көптен бері сурет түсірмеген соң аздап машықтанып алайын дедім. Бізбен бірге жұмыс жасауға келіскеніңізге алғысым шексіз, Селим мырза. Керісінше, осындай жобада жұмыс жасауға мүмкіндік бергеніңіз үшін мен рахмет айтамын. Бүгін осы жерден бастайтын сияқтымыз ғой, иә? Иә, алғашқы орнымыз осы жер. Бұдан соң бірнеше күн бойы қаланың біраз тұстарында шаруамызды жалғастырамыз. Жобамыздың алғашқы қадамы солай басталады. Әрине, сіздің уақытыңыз болса. Әрине болады. Қалауыңыз білсін. А, міне, керекті адамымыз да келді. Мархабат. Рахмет. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Кәміл мырза. Сіздер таныс дедіңіздер. Дүниеден бөлек деген осы. Кәміл мырзамен бұрында кездескенбіз. Егер мені әртіс қылатынды білсем, сол кезде қыр соңынан қалмасам. Әлі де кеш емес. Сіздің суреттеріңізді еліміздің ең кәсіби суретшілерінің бірі түсіреді. Мені мұнша әспеттей бермеңіз, Жанан ханым. Егер бұлай дей берсеңіз, сізге істеген иттігім есіме түсіп, бетімнен отым шығып жүрер. Ал қане, бастаймыз ба? Әрине, мен дайынмын. Жарайды. Көп сөйлемей, әңгіменің тоқетерін айтайын, Низам. Сен жақсы жігітсің. Жұмысыңды да жақсы істейсің. Рахмет. Бірақ кейде тым артық кетіп қаласың. Өткенде арамызда бір түсініспеушілік болып қалды. Ондай-ондай болады ғой. Әйтеуір бұдан былай абай болып жүрсең болған. Маған басқа ештеңе керек емес. Менің бара шығуым ана Зейнел деген. Ол біткен шаруа. Зейнел енді мұнда тап баспайды. Сен де ол мәселені қозғай берме. Жарай ма? Мына жерде сенің алашақтарың бар. Үстіне біраз қостым. Керегіне еді. Болды ма, ала ғой. Бір қателік кетті. Сен біраз уақыт жұмыссыз жатып қалдың.
Sonun ötüyü deyip bil. Budan bulay jumus ornında tanıştık bolğanın kalayımın. Hadi, jumusuna bar. Söyte koy ayın alayım. Menin de şaruam köp. Jaraydı, köp rahmet. Sizge ınadı mı? Öte ademi suret bolıp da. Bırak, menin köngülüm tolın kıramay tur. Orını namadı mı? Jok, odan emes. Şaması suret sürüde tosır kap kalsam gerek. Аздап ақ қара сурет түсіріп көрсеңізші. Мүмкін сондай сурет оң жаңбасыңызға келер. Қайдан білесіз? Сіздікі жөн сияқты. Мүмкін ескі фотоаппаратымның бір шарапаты тиер. Қараңғы бөлмеге кірмегелі де көп болып еді. Сонмен Селим Мырза, менен әрті шығатын түрі бар ма? Не айтасыз? Әлемдік деңгейдегі жұлдыз шығады. Қой шай. Шаршадыңыз ба? Мен бе? Жоқ, ғажанып, қайдағы шаршаған? Менің астымда көлігім бар, жайғасып отырып алғам. Қаласаңыз бірдеңе жеп алайық. Сосын жалғастырармыз. А, мынауың табылған ақыл екен. Қалауларыңыз білсін. Жарайды, кеттік. Бедия ханым сіздің жағдайыңызды айтып берді. Қамығудың түкке қажеті жоқ. Онсыз да ең алдымен сабырлы болуды үйретеміз. Меніңше сіз тамашана бола аласыз. Ұмытып барады екенмін. Шырын ханым бала тәрбиесі бөлімінің ұстазы. Иә, таныс білісіп кетеміз ғой. Бедия ханым, біз сізбен сәбилі болғаныңыздан бері жұмыс деп келеміз ғой. Иә. Қандай тамаша. Тезірек бастаса қайтеді. Мұныңыз жақсы екен. Баланы алғаш жуындырған кездегі қызықтарымды айтпай-ақ қояйын. Бәрінің астан кестеңін шығарып едім. Оны ұмытып та қалдық қой, Бедия ханым. Қайта қолымыздағы қуыршақ еді ғой. Менің балам 4 айлық болды, кешігіп қалмадым бекен. Қалай ойлайсыз? Жаңа айтып өткенімдей, біздің курста аяғы ауыр әйелдер мен жаңа босанған аналарға кеңес беріледі, бірақ сізді де далаға тастай алмаймыз. Маған бұл жерге келіп кету қиынға соғады. Сіз үйге келе алмайсыз ба? Болады. Телефонымды жазып алдым. Өзімнің жоспарымда қарап, сізге арнайы бір күн белгілеймін. Әр күн сайын бірнеше сағат бос уақытым бар. Ал басқа істейтін бірдеңелер бар ма? Бәрі болды. Енді аналық сезімнің рахат қуанышына шомуға дайынсыз. Жағдай қалай екен, дәрігер мырза? Нәтижелері не дейтінін айта аласыз ба? Бұл нәтижелер де алдыңғы сараптаманы растап отыр, Ләми мырза. Ал ана... Ана жағдай ше? Амал не, ол да дұрыс боп шықты. Сізден бала болмайтын сияқты. Егер қаласаңыз, жасанды ұрықтандыру орталығындағы мамандармен кездесуге көмектесейін. Менің білуімше, сіз отбасылы адамсыз ғой, Ләми мырза. Иә. Жұбайыңызбен бірге отбасылық психологқа барғаныңыз шын болар еді деп ойлаймын. Жарайды. Ал менде бұл сырқат қашаннан бері бар екен? Яғни қашаннан бері бедеулікке шалдыққан? Шынымды айтсам, оны білу мүмкін емес, Ләми мырза. Балаңыз бар ма? Е, үш айлық қызым бар. Үш айлық. Менің түсінгенім, сіздің балаңызға қатысты бір күдігіңіз бар сияқты. Бірақ біздің сараптамалар сіздің ол күдігіңізге байланысты нақты ештеңе айта алмайды. Оның жолы тек қана ДНК сараптамасын жасату. Сол арқылы әкелік құқығыңызды анықтай аласыз. Мынау да шай мекен. Әттең өзімнің термосымды ала келгенімде ғой.
Жаман емес сияқты. Сен шай жөнде ештеңе де білмейді екенсің, Селим. Шайға аса құмар емеспін. Алыңыздар. Міне кейіңіз, ірімшікті майсыз. Бұған кім тапсырыс берді? Алыңыз ағас. Мұнан айтам. Менің осыны жақсы көретінімді қайдан білдің? Мен қайдан білейін? Бұған әпкей тапсырыс берді. Ауыстырып әкелейін бе? Жоқ, маған осы ұнайды. Ас болсын. Ас болсын. Рахмет. Өзің тамақ жемейсің бе? Менің қарным тоқ. Жоқ, жалпы сен осы бірдеңе жейсің бе? Құр сүйегін ғана ғой, жесеңші. Бұны құрмет деп қабылдаймын. Жарайды, өзің біл. Менің осындай тамақты жақсы көретінімді қайдан білдіңіз? Жай, өзімнің жақсы көретін тамағыма тапсырыс бердім. Демек ұқсайтын тұстарымыз бар екен. Ләми, қайдасың? Сөйлесуіміз керек. Кеше кеш келіп ерте кетіп қалдың. Дұрыстап сөйлесе де алмадық. Саған не болып жүр, Ләми? Жай. Ештеңе де болған жоқ. Үйге барған соң сөйлесерміз, Бидия. Қазір қолым бос емес. Таң атқалы бері ойымда болғаныңмен хабарласа алмадым. Фирмадасың ба? Жоқ, фирмада емеспін. Мен білсем, сен менен бірдеңе жасырып жүрсің. Назға қатысты емес пе? Назды қолың алмағалы көп болды, оны сағынбадың ба? Аяқ астынан оны қайдан шығардың, Биде? Бұрындары үйге асығып тұрушы едің. Соңғы кездері жылы сөзіңді де қимайтын болдың. Менімен әңгімелесуді де доғардың. Егер бір қиындық болса, бөлісіп көтеруіміз керек қой, Ләми, не болды? Оны сенен сұрау керек. Әкеңнің айтқанынан шыға алмай, сен де Шәмси сияқты болып барасың. Тіпті құбыжып қайналып барасың. Оған қарсы шыға алмайсың. Біз білетін Бидия бұндай емес еді. Сенің өзіңе не болып жүр? Суреттерді қашан көреміз? Асықпаңыз, Кәміл мырза. Шаруамыз әлі біткен жоқ. Әлі талай сурет түсіреміз. Білем ғой, жай көргім келіп. Бұл не? Сізді де шаруаңыздан қалдырдық. Бұл шығыныңыздың орнын толтыра қоймас деген мен... Оны сөмкеңе салып қой, сұлу қарындасым. Мені ренжітпеңізші. Саған осы шаруадан бірдеңе түсеме? Жоқ. Бірақ шығындарды өтейтін арнайы қорымыз бар. Олай болса жағдайымыз ұқсас екен. Мен де бұл шаруаға сауап үшін келіскем. Өзім сияқты адамдарға бір пайдам тисін деп ойлағам. Солда маған жетеді. Деген мен... Біз аш жалаңаш емеспіз, сұлу қарындасым. Тамағымызды тауып жейтін, Құдайға шүкір жағдайымыз бар. Міне, біздің ас үйдің иесі де келді. Ab!
Қане, бері кел шанан. Апама барғым келеді. Етер, бері келсеңш. Шаршап тұрмын, Кәміл. Өздерің отыра беріңдер. Ой, товай, бұған бірдіңе болған ғой. Әйтпесе, маған соқпай өтпеуші еді. Бұл Етер ханым кім еді? Қандай әйел? Етер мына әлемде мен білетін ең жақсы, иманды, таза жүректі адамдардың бірі. Жанымызға келсе таныстырушы ем, бірақ шаршап қапты. Сіздің жақыныңыз ба? Қалай түсіндірсем екен, сұлу қарындас. Мына өмірде маған ешкімде тап Етер сияқты қамқорлық жасаған емес. Айтпақшы, біздің мінезі асау, баламыз Низам бар. Көп жасағырлар қанша жылдан бер маған қарап келеді. Әлгі шайға қоса сататын тоқаштарымды Етер дайындап береді. Оның нәлен деген қызы да бар. Сен сияқты, тіпті туған қызымызды да одан артық жақсы көрмесем. Етер ханымдар қандай жұмыс істейді? Нәлен тігін шеберханасында жұмыс істейді. Етер қосымша табыс болсын деп күнделікті қол жұмысын істейді. Өзің де білесің ғой, барып үйлерді тазалайды. Сөйтіп қыз екеуі ептеп септеп күн көріп келеді әйтеуір. Айта беріңіз, Шәкір Мырза. Қайдағы жиналыс? Дәл қазір ме? Жарайды, аздан соң жетермін. Бұл шұғыл жиналыстың себебі не екен, басеке? Осы жиналысқа шақырған адамнан сұрарсың. Махин Мырзаның жиналыс жасағысы келеді. Бұйрық жоғарыдан келді десеңші. Иә, бұл ұзын бойлы бастығымыз не дейді екен? Көрейік. Неге жанымызға келмедің? Сен ана ханыммен таныстырайын деп ем. Қатты шаршадым, Кәміл. Үйге сүйретіліп әрең жеттім. Ол әйел кім еді? Жанан. Аты жанам ба? Иә. Мен оны бұдан бұрында көргенмін. Солай ма? Қай жерден көрдің? Фирмадан. Қайдағы фирма? Оның маған қалай қараған есімнен шығар емес. Бейнесі де көз алдымда. Демек аты жанан дейсің ғой. Етер. Не болды? Сен не деп тұрсыңыз? Жай. Бұл жерде бір гәп бар. Сен ол қызды қайдан танисың? Әлгі журнал шаруасын суретке түсіру жұмыстарын сол ұйымдастырды. Бейшара қыз бар жанын салып жұмыс істейді екен. Оған бір түрлі жүрегім ұйиды. Мені білесің ғой, адамды бір көргеннен танимын. Бұл қыздың жаны жаралы. Бұлай жайраңдап жүрген мен көкірегінде айықпайтын бір мұңы бар. Өзі де адамға жұғымды қыз екен. Ә дегеннен ақ жақын тартып кеттім. Жаннан. Не ішесің, Жаннан? Рахмет, ештеңе ішпеймін. Шәкір Мырзаның назарына ілігу үшін не инвестициялық кеңесші болу керек, не сұлу болу керек. Жарты сағаттан бері отырған менен не ішетінімді сұрамадың ғой, басеке? Сен бөгде адам емессің ғой, Абдолла. Бұл сенің де фирман. Қалағаныңды алып іше бермейсің бе? Берекең арта берсін. Махир Мырза келді. Амансыздар ма? Амансыз ба, Махир Мырза? Қош келдіңіз. Рахмет. Көп уақыттарыңызды алмаймын. Фирмамыздың жағдайымен танысып шықтым. Аз уақытта біраз шешім қабылдадым.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hoş geldinler. Hoş gördük. Kalaysız Kamil ağa. Senderdi görgen soñ tepti jaqsı bolıp kaldım. Yeter şişeyi joq pa? Osında. Hoş geldinler balalar. Hoş gördük yeter şişeyi. Oşaqtın otun basıp koyayın dep ketip edim. Azdan soñ tamaqta dayın bolat. Al, akırındap dastarqan jaya bereyik. Sen onu koya tur, yeter şişeyi. Tıpta ademi kiyimlerinde de kiye. Kana, tezirek. Ne dep tursun, Nizam? Bugün keşkü tamak menin esebimden bolat. Ne bap kalt Nizam, ayağastan olğanday meram. Şında da bugün meram boy. Köpten tört közümüz tügel. Bas kospa verdik. Balam, au sırttan tamaktan odun ne gerek bar et. Senin arkanda jımısıma kayta orınılasın. Basıqtı kalay korkutkanımdı bilmeyim. Aldımda kurday jorgalat. Sona atıp ödeyik. Балалар қанақ қалғаны белгілі болды етер. Артық шығынның керегіне тамақ дайын тұр ғой. Шығын шықпайды. Бүгін қалған айлығыммен қосымша ақша да алдым. Қойшы, етер шеше, балаңды ренжітесің бе? Егер солай деп шешсеңдер, онда қазанды оттан алып қояйын. Тым болмаса жол аймағын ескертпедің бе, Низам? Бәріне тосын сый жасайын деп едім ғой. Sen kiyimin dağıstırmaysın be? Ağıstıramın. Nizam, yanaysın balam. Mene hareket ete basadın. Uzağından süyündürsün. Şınayı jağdayda, bolaşaq josparlar zertep kördün. Şağın serptestep tavıp, şetel narığına şıqımız gerek degen jaqsı ısınız. Деген мен қазір ол тәуекелге бастығыды қажет етер, қауіпті қадам. Оны мен қолдамаймын. Егер бұған дайындықтар жасалып қойса, тоқтатқандарыңыз дұрыс. Олай өз бетіме шешім қабылдай алмайсың, Махир. Бұл жер саған ат қора емес. Ал сіз осындай шешімге келерде кіммен ақылдасып едіңіз, Шәкірмырза? Иә, мысалы мен де қазір естіп отырмын. Негізі, Шәкірмырза, енді сіз өз бетіңізбен шешім қабылдай алмайсыз. Олай болса шешімдерімізді басқарма кеңесінде дауысқа салайық. Әрине. Жаңа басқарма кеңесін жасақтаған соң қалаған шешіміңізді дауысқа салуға әзірміз. Айтпақшы, тағы бір нәрсе бар. Фирманың қаржылық жағдайының қиындығын ескеріп, жаңадан қызметкерлер алуды да тоқтатамын. Жанан ханым, сіздің келісім шартыңыз басқарма кеңесінің мақұлдауына ұсынылыпты. Мен оған келіспеймін. Амал не? Біз сізбен жұмыс істей алмаймыз. Қаласаңыз жиналыстан қазырақ кете беруіңізге болады. Мынау енді тым артық. Сабыр етіңіз, Шәкір мырза. Басқарма кеңесінің жиналысында отырғаныңызды ұмытпаңыз. Осы күнге дейінгі сіңірген еңбегіңіздің өтеуін аласыз. Сізге көп рахмет. Сіз де қала берсін. Жиналысымызды жалғастыра берейік. Маған бір шынаяқ кофе алдырасыз ба? Апа, не істеп отырсың? Кір ыдыстарды жинап қояйын деп жатырмын. Апа, даяшы келіп жинап алады ғой. Сонда даяшының жаны жоқ па? Балаларға обал қой. Аяқтар аяқтарына тимей жүгіріп жүр. Бір пайдамыз тисінде. Сен ол жағын ойымдама. Олардың жұмысы осы. Ай, білгіштерім, ай сол. Өз шаруаларын елге істетуге әлден ақ үйреніп алыпсыңдар. Үйленген кезде үй қызметкерінде ұстайтын шығарсыңдар. Бізде тігін шеберханасында киім тігеміз ғой. Етер шеше. Сонда сенің ойыңша әркім өз киімін өзі тігіп кию керек пе? Е, тігіп кейсін. Не, солда қиын ба? Қазір заман басқа, заң басқа ғой етер. Бәрі де өз шаруаларын істейді. Сен үйлерін тазалап жүрген адамдардың аяқ қолдары жоқ па сонда? Солар да сені шақырып алып істетіп жүрген жоқ па? Апа, сен тағы да үй тазалауға барып жүрсің бе? Баяғы кезде айтып жатыр ғой жаным. Иә, күн сайын біреулер үй тазалайды. Ал біреулер оларда ақша тапсын деп, соларға сол жұмыс істетеді. Низам, бұл жердің әншілері қайда кеткен? Аздан соң сахнаға шығады ағасы.
Бұл жердегі жігіттердің сазы жанға сондай шайлы. Байқаймын, бұл жерді жақсы білетін сияқтысың. Себебі олар достарым ғой. Сонда олар шыққанша қарап отырамыз ба? Достарыңда қазір келіп қалады екен. Оған дейін өзің бір әуде жіберсеңші. Жоға, о не дегеніңіз? Не зам? Сен баяғыда халыға өндерін келістіріп орындаушы ең қой. Қазір даусыңды естімейтін болдық. Ол баяғыда еді ғой. Етер шеше, ол кезде бал едік. Сақтай көр жаратқан. Қазір не қартайып қалдың ба? Сен қартайсаң, онда бізге не жоқ? Ана дүниеде болғанымыз ба? Ол не дегеніңіз ағасы? Ол кезде оқушы едім дегенім ғой. Иә, есімде. Мен де ол кезде мектепте едім. Изамның сол мектепте сүйген қызы бар еді. Соған арнап пән салушы еді. Енді ән салмайтын болғанына қарағанда жүрегін жаулаған ешкім жоқ сияқты ғой. Қош келдіңіз, ас болсын. Рахмет. Келген тозаққа адам тоғытушы періштенің де ойына келмейтін шығар. Төбемнен жай түскендей болдым ғой. Сабыр етші, Шәкір. Оның не ойлағанын білсең ғой, Реднас. Осыдан бәрін тасталқан етіп жібермесем бе, білем. Қой, Шәкір, бәрі бізге қарап отыр. Демек солай да, Махир мырза. Менің фирмамды ойына келгенді істеймін де. Есіңді жи, Шәкір. Бұл жерде екеуміз ғана, яғни әйеліңмен ғана отырғаныңды есіңнен шығармағаның дұрыс. Әрі бүгін үйленген күніміз. Білем, Ригназ, білем. Менің киіміме қара, және өзіңнің киіміңе қара. Көлденен көзге керемет көрінейін деп таң атқалы бері тыным таппадым. Біттік, Ригназ, біттік дейміз, шаруамыз бітті. Оны да көп ұзамай бір жайлы қылармыз. Мүмкін саған бәрібір шығар. Ал мен бұл кеште жақсылап көңіл көтергім келеді. Қазір опадалапымды жаңалап келейін. Айтып келген соң фирмаға қатысты бір ауыз сөз естімейтін болайын. Құрға
Тыңдап тұрмын. Алло, мен ғой Шәкір. Сен ойлап алам деп едім. Сөйлесетін жағдай демеспін, Шәкір мырза. Түсінем, түсінем. Мен жай деме болайын деп сені қолдайын деп хабарласып едім. Махердің де сазайын тарттырармын. Әйтеуір сен көңілің түсірмеш болды. Жарай ма? Жарайды, тұтқаны қояйын. Тағы да хабарласам, сені уайымдама. Махерден құтылатын бір амалды табармыз. Ал енді кештің негізгі әңгімесіне көшейік. Қызағынан сүйіндірсін жаным. Қане, ашып көрсеңші, саған ұнайтынын білемін. Қазір ашамын. Ылғи пайдалы келісімдерге қол қойғайсың. Бірақ олардың ішіндегі ең пайдалы келісімді менімен жасағаныңды ұмытпа. Көп рахмет. Қандай инабат дедің жаным. Ал, менің сыйлығым қайда? Мұна саған, Регнар жан. Бүгін үйленген күніміз ғой. Құтты болсын. Маған қандай сыйлық алды екен деп мазасызданып отыр едім. Мынау не, Шәкір? Низамай құйқылжыттың ауай дөр. Жүрегің бос емес сияқты ғой өзі ұлым. Мен дүкенге барып қайтайын. Не боп қалды? Үйде шай бітіп қалды. А. Дүкенге барып қайтпаймыз ба, Налиан? Бара ғой қызым. Низамен бірге жүріп қайт. Менің ұйқым келді. Ішке кіре берейін. Мені де үйге апара салыңыздар. Кеттік. Сонша жылғы отасқанымызда маған осыны лайық көргенің бе, Шәкір? 35 жылдан дейінгі сыйлығың мынадай арзан, тартымсыз, не екен де белгісіз бір моншақ па? Ай, жарайсың, жарайсың. Регнас, мен үйленген күнімізді атап өтетін жағдайда емеспін, соны неге түсінбейсің? Сенің көңілің үшін ғана осы жерге келіп отырмын. Бірақ құтыны ашар ашпастан көңіл күйім бұзылды ғой. Не деген ақымақпын. Регнас, болды, масқара боламыз. Мейлі, саған сол керек, алаяқ неме? Мынаны қанша қалдың? 100-ге ме? 200-ге ме? Мен сенің әйеліңмін. Қанша жыл бойы саған көніп келдім. Жұрт не айтса да сенің қасыңнан табылдым. Ана екі күндік қатындарың ақшаны уыстап шашып, сыйлыққа көміп келіп, мені мынаумен алдамақсың ба сонда? Бекназ, біздің ара қатынасымыз ақшамен өлшене ме? Сені тым артық бағалап жіберіппін. Күйеуім өзім қалаған затты алыпты деп қуанғанымды айтсаңшы. Төбем көкке жеткендей болды. Қане, ана сыйлықты кімге алғаныңды айт. Кімге алдың деймін, айт бол. Қане. Қайдағы сыйлық, Регнас, оны тағы қайдан шығардың? Менің еңбегімді бағалағаның осы ма? Сен мен алдап сулап, майлық сулығыңа сала беретін күнің деп бедің. Мен саған әлі көресіні көрсетемін. Мә, мынауыңды өзің тақ. Немесе өзіңнің ана сайқалдарының біреуіне бере сал. Сен мұнда жалғыз өзің не істеп жүрсің?
kızıma karap oturum. Sağınğanıñdı telefonmen söyleşken soñ gana tüsindiñ be? Osınday tatlı kızdı kalay sağınbaysın akesi? Senin keşirim sırağım gerek siyahtı. Senin aytkandarın dırs eken. Dırs. Akem men sünsi almaydınına közüm jetti. On men şun gana birge durup jatırsın. Mağan aşılı ekeniñdi bilem. Bırak meni de tüsünşi. Özün oylap karaş. Mısalı, senin de kızın var. Sol bolaşaqta sen ostay tastap ketkenin kalaysın ba? Bediye, kızım. Keşir beni kızım. Munda nege geldik? Esimde men Aliyan. Küçük bala kezimde ildiyosunda gelişip edik koy. Esimde. Künde osında alıp gelmesen, jılap mazandalıştı. Sağın körsetpegenim kalmaptı. Joğa janım, onun eşkanday öyresi joq edi. Qatı özgerip ketipti. Ya, tura biz siyaqta. Biz de özgerdik koy, Nalyan. Bayağıda emes biz. Ol kezde munday oyınşıktarda joq edi. Sınıqtayaq, salbırağın ätkenşek kına. Ätkenşek tebirdin natuş edin koy. Kane otırş. Kane korkma. Bunda gizli seni hiç kimde görmeydi. Ätkenşek tebu kezde kaşan geledekin dep sağattap kütüş edik koy. İya. Her bir bala on retten gana terbetletin edi koy. Sen özünün ülesiñdi mağan berip meni terbetuş edin. Akten. Bari sol kezdegidey bolsa koy. Bolup kalıwı mümkün. Bari de sol kündördegidey ädemi, kırışıksız taza bola aladı. Ol özümüzün kolumuzda. Mağan tağ bir mümkündük beruiñdi sıraymın, Nalyan. Sol kündörge kayta oralı üşin, mağan bir gana mümkündük ber. Ötünemin. Kele koy kızım. Geçten beri bölmeñden çıkpay koygan soñ alındağanım koy äke. Bugünkü türgen süretlerimdi karap oturum. Kalay, ädemi sätter bar ma? Alğaşkı gün üşin jaman emes. Köpten beri bugün gana süret sürdüm. Senin arkan koy. Men jay gana dem bergenim bolmasa, baska eşteñe istegen joqpın. Keles jol men de baram. Aytpaqşı, Nurayda kömekşi kılamın degen wäden bar koy. Jaraydı, kelistik. Al, bul kün kalay ötti? Aytşı. Tamaşa. Äke, nege sözge sarang bop kaldın? Janan äpke kalay? Aramız jaqsargan siyaqtı. Bul tamaşa habar eken. Ona orınsız kınalapın. Jüregi taz adam siyaqtı. Men de solay oylayım. Bir jağınan basımda qatıp otur. Nege? Joq, jaman mağınasında emes. Kızık bop jatır özü. Neni onatatınımdı, janım neden jay tabatının bärin bilet. Mağan ne kerek ekenin köz karasından aq tüsünet. Kuddı kanşama jıldan beri meni jaksı biletin adam siyaqtı. O sağan kayran bolıp jürgen aytıp edi koy.
Kim şimdi vaktte kim ikin? Tağda lemiş gar. Min aşayım. Selim. Selim. Бәрі дұрыс па? Сен мен сөйлесуім керек. Өте маңызды әңгіме. Қырық тоғызыншы бөлімнің соңы. Фильмді қазақ тіліне аударған Қазақстан ұлттық телеарнасы. 2012 жыл. Өмір қойдық, ашықлар нечейдік.